Янгында ике кеше ғымыр өзілі Шеремет ауылында қытышқыш фажиға була. Түмен камуларға вакцин ясатуға медицин қоршылығы болу тұрында QR-код бере башладылар оны қойдан алырға. Хакимиетте өзгәрішілер Түмен каму районы мәғариф идарасы жетекшісі өз вазифасынан кетті. Ошығыш сүндіру. Готовить етмейм, қоя готовить етірген менің қазым еппейт. Әне үшін Менделеев урамындағы 32 бұйыртында ешеушілер бір тәулік бұй ғассыз ұтыра. Зур жиңулері. Жиңуші дипломнары білі қайттылар. Түбен қаму құшылары Россия күлем олимпиадыға юламала. НТР каналы өз ішінде омите, сіз еңалықлар топшырын қорысы студияда Әлбин Вәлиева. Есенімсіз. Түбен қам районында шыққан янғында екі кіші ғымыр үзілі фожиғалы үшірақ Шеремет ауылында бұла. Шақсы ертті 69 ешлік ирот тұрмыш іптеші білен ешеген қызғанышқа қоршы оларыны қытқары болмай. Үш шығу сәбәбі нейді әбірші біз білішіп қайтты. Янғын шыққан юртта хазір тынлы хүкімете. Бұрдан қола ұттан қолмай деген сүзлер Шеремет ауылында шыққан фожиғаға бекте тұры келен. Дүрлеп янған елқыннан сың, ішік алдында бергіне түзік жерде қолмай. Ут шыққан оқытта юрт үшінде үлкен ештегі ғойлі пары бола. Бірсі 52-ші, екіншісі 53-ші елға. Қызғаныш бірсі де исен қолмай. Бұ бек яқшы ғойлайды. Ирод сұңғы еларына ауру сәбәплі үйіннен шыққанын көрмәді. Тұрмыш іптешін гүл көрейді. Екі бітті, яғызда қынеді шырашайдық. Яқшы күшілер еді, бек тә қызғаныш де ауылдашлары. Янғын 48 квадрат метр мейданда келіп шыға. Үлген иротның еш қына тәме күтартуы да белгілі. Шуа да білгішілер, елқын ұт білен соқсыз іш иту арқасында келіп шығарға мүмкін де фаразылай. Шеремет ауылында болған янғын бүтін ауылына тетірендірен, тек міне елқын тілдерінің не себепле келіп шыққанлығы белгісіз. Ертеңгі уақытта оқиға орнында білгішілер ішлей, қазір аларға оқиғаның нішкеліклерін ашықларға тұры келешек. Рушне Сибатова, Болат Әбділманов, НТР яңалықлары. Вакцина ясатырға ярамау тұрында QR-код бере башладылар. Прививка қадату қоршылық болып, 22 атына қадар юклілік вақыты, шылық юғышлы хам юғышлы болмаған ауруларының кескінләшкен шыры тұра. Құларында білішме болған түбен қамылар оны еңадан рәсмілештірге тиеш. Документ тор білгіш тарафынан берілген үшірақта консультатив диагностика поликлиниканың 213 кабинетіна мүрежіғат етірге керек. Методводны терапевт яса еші орыны бойынша сырхауханеге бару сұрала. Электрон сертификатны Тобиплар комиссиясы рейсләре дә бирә. Кабинетларның тулы исемлеге белән безнең сайтта танышырға була. Подъездлары белән газдан үзәләр Менделеев урамындағы 32 бұйыртында яшәүчеләр көне буе диярлек зәңгәр яғылықсыз отыра. Ошарға пешіріп, үйешләрін башқарып болмай дей түбән камлар. Шаушу құптарының сәбәбі күршіләрі белән бейлі икән. Олар өз білдікләрі белән газ тұташтырған. Кеше келділер ғорғаздан, мина звонит етелер, мен ішіктан ұштам, әйтелер. Міне сізнің 91-ші квартирда ғаз подключені мен мейдем білмейм. Мен ғорғазны вызывать етмәді мейдем, менің бүтін все нормально, әліге тікшерділер. И қоядыр звонит еттілер де, қазір бүтініңіз квартирны отключаем дейділер. Юртығыз шартларға мүмкін деген яңалы Хүрия Хаярованы қорқуға салам. Көршісі өз білдігі білен газ тұташтырған екенін білгішілерден ішітем. Олар мұнда текшіру өткергеннер. Зәңгәр яғылықсыз күні бойы ұтырға тұры келе. Готовить етмейм, қоя готовить етірген менің газым ек бейт. Білетам да ек дей, электрический білетам. Шол микроволновкаға атығам. Балконда қалған бульоныма. Анан чайник, топтым чайник. Шол электрический чайник білен чай чаймейді. Міне қай бозарға бардым, не алдым, печенье алдым, қай чай чай. Газдан үзу мәжбүрі шарады білгішілер. Қазір қағида бұзушы фатир құжасы білен іш алып барлашақ. Кешке яғылықны құшалар бүтін квартирғада түгіл. Вахитов урамындағы 8-14 ерті шәушілерінің фатирларында газдан үзірге мүмкіндер. Үш квартир хұжасы техник текші ұзмаған. Александр Фудилов бұршылып сілеуінше, мұндайлар арқасында башқалар зиян көре. Онда бір қатымыз ешеді. Ол кейуға шықты да, мұнда ештірмады, квартирын сатты. Ол жегет келді.
сатып алып, и бүтін старый вещи тұтып атты, шығарып арғытты да, и все, шыннан соң, ол жегет көрімей, наверное, армия алғаннадыр. Вот. А газ плиттәрі тоже, наверное, выкинул, аны жоуып ұйғандыр газын. Мұнды ишрақта исе бүтін юртны да зәңгер яғылықсыз қолдырмайлар дейділер газ қызметінде. Техник тешіру өтмеу қатғи шаралар қабыл итуге сәбәп түгіл. Шулай да әлігі фатир контролға алынашақ. Гүлия Нигматуллина, Рафаэль Рақипов, НТР Яңалықтары. Дәуам итеп, Түбән Кама районы мәғариф идарәсе җитәкчесе Рамил Ғиниятуллин үз вазифасыннан китте. Бу хакта НТР телеканалына шәхси чыганаклардан билгеле булды. Әлге мәгълүматны шәһәр хакимиятенең матбугат хезмәтендә дә расладылар. Исегезгә төшерәм, Рамил Ғиниятуллин эшке агымдагы елның гыйнвар аенда керешә. Казан федераль университетын тәмамлаган 29 яшьлек ирод Түбән Камага Казаннан күченеп килә. Анда ул Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитетында эшләгән. Мәгариф идарәсе җитәкчесе вазифасы Фасын вақытлыша башқарушы итеп, Ойзерек Рамазанова белгіләне. Хучасыз хайваннарны яклаушылар қытқару операция өткәрәләр есігізге түшем. Отна башында біз Урман урамындағы бірінші ерта ешеуші хатын-қызның фотерындағы антисанитария турында сюжет түшірдік. Оның үйінде 8 песи бар, тек олар үшін бірнеде шартлар тудырылмаған. Волонтерлар әлгі видеоны көргеш хайваннарны ветеранарға көрсетірге бұла. Дүрт аяқлы дуслар деолауға мұқтаж екен ашықланан. Мұның үшін ақша керек, пісілерге ердем итерге тілесегіз, хвостика түркіміне язығыз. Әлігі тема турында бізге телевизор қараушылар хабар ете. Сізнің дәсілер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шолтыратығыз, язығыз келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз, оның номері 8-917-973-077. НТР Медиа Холдингында башқарма комитет жетекшісі Рамил Мулин болып кетті. Ол бірінші шарата телерадиокомпанияның музейін қарады. Береде мұхим экспонатлар сақлана. Рамил Мулин телевидение қызметкерлері білен оралашып, рус хам татар тілінде шығушы газеты журналистлар білен ішенлігі білен танышты. Татарстанның ең рейтинглы масы күлен мәғлімет шаралары есімлігінде НТР-нің бұлуы да жетекшіні шаққаттыра. Рамил Хамзаулы біздің каналының дойми тамашашысы болуында айтты. Көбірек НТР-нің енді мен яңалықлар мағлұматын тыңдаймын. Жаннан тыш енді туған жақ, менде газета, Нижегородская правда газеталарын қарауға тырысамын. Енді нендер әйтік ел программаларын қарауға бір кері уақытым жетмейдір. Келешекте енді азырақ уақытым болғанда қарап, келешекте нәрселер бізге көңілді, һәм яқын аларын жеткіремін деп ойлаймын. Түбән Камның үш оқушысы біздің шәһәр донын Россия көлемінде яқлайшақ. Олар сайлау хұқығы бойынша олимпиаданың түбәк ара этабын ұзалар. Қазанда өткен шараға барлығы 6 оқушы бара. Шоларының үшісі жиңу яулай. Оқушылар барысы да бик зор үліш күртті бұл олимпиадыға әзірленерге. Уақытларын жәлемеше отырдылар, материалларына қойдан табалар, шоннан ізлеп таптылар. Бары тек біздің хәнер біле қызықсанған балаларғына мұны башқарып шыға олайды. Оқушылары оңашы турында Әнжі Шакирова ғұрурлық есі білән сүйлі. Тәжірибәлі ұстаз білгілеп өткенше, сайлау құқығы бойынша олимпиада үшінші тапырғына өткерілен. Әзірлені үшінде материал көп болмаған. Біздің шәһәрден команда составында алар 6 оқушы Қазан шәһәріне регионал этапта қатнашырға бардылар. Хәм шушы регионал этапта Алена призер болды. Аның біле барған тағын 3 оқушы жеңуші дипломдары біле қайттылар. Қазанда озған олимпиадаға барлығы 6 оқушы бара. Шуларының үшісі жеңу яулы, бірсі призер бола. Мақтаулылар есімлігінде 29-шы, 2-ші мәктеп, 35-ші лице, 2-ші гимназия оқушылары. Олар Түбек Камытаның Россия көлемінде яқлаяшақлар. Әлгі шараны Фән һәм мәғариф министрлігі білен Өзек сайлау комиссиясы бірлікте ұйыштыра, олимпиада март айында ұзашақ. Гүлия Нигматуллина, Анжелика Степанова, Рафаэль Рақипов, НТР Яңалықтары. Әгер сізге яңалық ұшалса, ейсе көрмей қалсағыз, бұрышылмағыз біздің тапшыру кешкен бірде һәм ертеңгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі. Шығарылышылар Инстаграм шілтеріндегі НТР Татар Лайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмінен шулар өзігізіні һәм яқынарығызына сақлағыз, коронавирусқа қоршы прививка ясатығыз, бұйын нәтижелі ұсыл. Келесі шырашуларға қадыр, сау болығыз.
Бирге 25 ноябрьде Түбенкамда булутлы күн, кар яуы көтеле, күндіз 5 түнле 3 градусқа қадар салқын болашақ. Алдағы күнерді аяз ұшан бұлтлы хуа тұрышы сақланашақ, термометр бағаналары 0 градус тересінде тұрашақ деп жеткіре синоптиклар.